Кеше ішін дезинфекциялық жұмыстары туралы репортаж әзірлеуімізге рұқсатты ауызша бере салған орталық базар әкімшілігі бүгін біздің түсіру тобымызды базар ішіне кіргізбеді. Өйткені хат жазып алдын-ала ескертпеппіз. Қақпа алдынан қайттық, ал орталық базардың басты қақпасының алды бүгін ығы-жығы. Базар ашылғаннан қала тұрғындарының тең жартысы осында ағылған. Бірақ қақпа алдындағы күзетшілер дезинфекциялық дәліз арқылы ішке тек бетперде таққандарды іріктеп кіргізді. Адам көп шоғырланатын орындарда медициналық маска тағып жүру карантиннің басты талабы. Кейбірі қазіргіде аптап ыстықта бет тұмшалап жүру қиын, тынысымызды тарылтады дейді. А қазір жара стоит, қалай, вот, үлкен кісі қалай будет дышать маскаменен? Наоборот, это хуже, усугубляет здоровье людей маска. Потому что кислород надо дышать летом, они усугубляют вот этот. Масочный режим чем спасает кадр? Какой сейчас 30 градусов жары? Как люди дышат? Наоборот, легким вредно это. Конечно, жақсы. Сауда болып тұрған жақсы ғой. Сауда болса халықтың жағдайы да болады. Бұлай тіршілігі де болады әйтеуір. Енді мынадан кір дейді, ана жақтан айналып шық дейді. Мына жерден шығуға болмайды. Болмайды дейді. Арттан шығу. Арттан басқа жақтан шығасыз дейді. Осы үлкен кісі айтқандай, базардың алдынан кіргендер артқы қақпадан шығады, кері қайталмайды. Орталық базар аялдамасына жету үшін базарды түгел айналып шығу керек. Бүгін базар ішінде де сыртында да саудагерлердің қызу тірлігі басталды. Орталық базар таңғы 10-нан кешкі 5-ке дейін ашық. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік.